Қазақстанға жаппай дәретхана салам деген революциялық бастамасын аяқтай алмай кеткен Арыстанбек Мұхамедиұлының орнына келген мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова енді елімізде жаппай стадиондар саламыз деп отыр. Стадион болғанда 2 жылда 100 дене шынықтыру сауықтыру кешен салынбақ. Бірақ министр Қазақстанда қанша ауылдың спорт залы немесе шағын стадионы жоқ екенін білмейді екен. Қазақстанда мектеп жанындағы алаңдарды қосқанда бас аяғы 38 мыңдай спорт нысаны бар екен. Көкшетаудың іргесіндегі Ақкөл ауылындағы мына жер солардың бірі. Шаңы шығып жатқан алаңдағы футбол қақпасының қаңқасы мен баскетбол тақташасы бір кездегі стадионның елесі іспетті. Мыңнан аса тұрғыны бар ауыл оқушыларының дене шынықтыратын жалғыз орны да осы. Футболдан және де бұқаралық спорттардан басқа жерлерге шығып жатырмыз. Бірақ та өздеріңіз қарап тұрғандай бізде жағдай онша жасалмаған. Мына жердің шөбін аламыз. Осы жерде ақ не анда извёска сияқты құмдар төсейміз өзіміз. Осындай сызықтар істеп аламыз. Бұл бір ғана мысал. Арнайы спорт нысандарында емес, ауыл шетіне шыға салып доп қуып жүргендер қаншама. Көп сияқты. Өйткені мәдениет және спорт министрінің өзі нақты санын білмейді. Бұқаралық спортпен айналысуға мүмкіндігі жоқ, қанша елді мекен бар, қанша қала, қанша ауыл қазіргі таңда. Сіз бүгін тақырып қатысы сұрау өтейін. Осы егер нақты сізде цифрлер керек болса, жаңағына Серік Жұманғали Сапиев айтты, сіздерге жазбаша түрде бүкіл цифрларды айтып берейін. Министрлік мамандары нақты жауап бермеді. Бастысы халықты жаппай спортпен шұғылдануға тартамыз деп құлшынып отыр. Ол үшін республика бойынша алдағы 2 жылда 100 дене шынықтыру және сауықтыру кешендерін салу көзделген. Аймақтарда дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің 100-160 және 320 орындық типтік жобалары қарастырылған. Жоғарыда аталған кешендердің құрылысы жергілікті бюджет және демеушілер қаражаты есебінен жүзеге асырылады. Сондай ақ Ақтоты Райымқұлова бір жылдан кейін Токиода өтетін олимпиадада алатын медаль саны бұған дейінгі додалардан көп болмаса аз болмайды деп сендірді. Айта кетерлігі министр алдағы уақытта өзге елдің спортшыларын Қазақстан намысын қорғауға шақыруды доғарып, өз жастарымызға мүмкіндік береміз деді. Бақтынұр Әлібай, Ерболат Асылбеков, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр-Сұлтан.